Баршаңызға қайырлы күн. Құрамы өте қолжетімді заттардан жасалынатын, ал ең бастысы оңай әрі дәмді болып шығатын мега шоколадты пирогтың жасалу жолын көрсететін боламын. Менімен бірге жасап көріңіздер. Ыдысымызға 3 жұмыртқамызды саламыз. Оның үстіне ванилинді қосамыз. Одан кейін құм шекерімізді қосып, аппақ ұлғайғанша жақсылап миксерлеп аламыз. Достар, менің каналымдағы жаңа рецепттерді жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыз. Сұйық майымызды құямыз. Сүтімізді құйып, бөлме температурасында тұрған жылы сары майымызды салып, миксерлеп аламыз. Одан кейін ұнымыздың үстіне 1 шай қасық қопсытқыш және жарты шай қасық ас содасын қосып араластырып, массамызға қосамыз. Қай затты қанша мөлшерде қосқанымды видеоның астына описанияға жазып кетемін. Одан кейін какаомызды қосып миксерлеп аламыз. Міне пирогымыздың массасы дайын. Енді формамызға құйып пісіре береміз. Менде форманың диаметрі 26, осылай фольгамен орап, пирогымызды құйып, алдын ала қызып тұрған 160 градус пеште 30-40 минут шамасында пісіріп аламыз. Пирогымыз пісіп атқанша бетіне ганаш дайындаймыз. Сары май, 3 ас қасық қаймақ, қант және какаоны қосып ертіп аламыз. Ганашымыз толық ерігеннен кейін газдан алып, суытып алып, содан кейін ғана пирогымыздың бетіне құятын боламыз. Пирогымыз пісіп шықты. Формадан алып, суытамыз. Бетіне жылы ганашымызды жағамыз. Ыстық болмау керек. Жылы немесе салқындау ганашты бетіне жағып шығамыз. Жарты сағатқа ганашымыз толық сіңгенше қалдыратын боламыз. Мега шоколадты пирогымыз өте дәмді болып шығады. Әсіресе шоколад жақсы көретін адамдарға міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін.